Қостанайда саябақтан жалға берілген жер телімдеріне қатысты шу шықты. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы әкімдікке тиесілі аумақты 2018 жылы аукционға шығарған. Әрбірінің құны 2,5-3 миллион теңге шамасында. Жеңімпаздармен 7 жылға қосалқы жалға беру келісім шарт жасалған. Шағын кәсіпкерлік иелері мұнда сусындар мен жеңіл желпі тағамдар сататын дүңгіршіктер орнатқан. Саудасын биыл ғана жандандырған көрінеді. 2 жыл бойы карантиндік шектеулерге орай жұмыс істей алмады. Шығындарын жауып табысқа енді қол жеткіземіз деп отырғанда, прокуратура жерлерді мемлекеттік қорға қайтаруын талап етуде. Өткені Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының жер телімдерін жалға беруге құқығы жоқ болып шықты. От лица предпринимателя, чтобы оставили нам эти точки. Сауда нүктелері сол жерде қалса деп кәсіпкелер атынан өтініп сұраймыз. Бұл біздің жеп отырған нанымыз. Мұнда қыруар ақша салдық. Бұл да біздің тарапымыздан жағалауды демалыс орны айналдыруға салынған инвестиция деп санаймыз. Кәсіпкерлерге саябақтан 16 жер телімі берілген. Жер қатынастары бөлімі олармен келісім шарттың күшін жою жөнінде сотқа шағым түсірді. Егер сот жерді қайтарып алу жөнінде шешім шығарса, кәсіпкерлер шығынға батады. Келісім шарттардың мерзімі 2025 жылы аяқталады. Кәсіпкерлерге сол уақытқа дейін жұмыс істеуге мүмкіндік берілсе деп ұсыныс жасадық. Содан соң жер телімдерін мемлекеттік қорға қайтаруға болады. Әрине, бұл іске нүкте қоятын сот екенін түсінеміз.